осы көшеде жүрген адамдардың 70% тоймен жүр. Қаншама нелер қиыншылықтарға кездеседі. Пәленбай күн жұмысынан қалады. Жартысынан көбісін алып тастау керек қой. Сүндет той бізде де бұрында болмаған еді ғой сүндет той. Оны мал сойып, Құран оқытып, ақсақалдардың батасын алса болды емес па? Үйлену той енді үйлену той. Қыз ұзату ол болады, ол да үйленудің екеуінің біреуі ғой енді. Бесік тойдың не керегі бар? Баяғыда біз тыштың ба деп бес кемпір келіп, бесікке салып, кәмпитін шашып кетеді. Қазір 200 адам, 250 адам шақырасың. Алыстан адамдарды, ағайындарын шақырасың. Атаурі, көтеурі болып олардың бәрі келеді. Бұның бәрі шын ниетімен бір қуанып келіп жатыр дейсің ба? Бәле болды осы да. Өткенде ғана той жасап еді. Кішкентай баланың 1 жасқа толған тойының не керегі бар? Сондай тойлардың бәрін қысқарту керек қой. Мен тек қана менің ғана шаршаған емес, жалпы халықтың бәрі шаршаған ол. Пәленбай миллион ақша кетеді соған. Бір тиын пайдасы жоқ. Ішкен, жеген, шыққанмен сол ақша. Ау мен Аллах бұл жоқ болып кетті, ештеңеде пайдасы жоқ. Неге пайдасы бар?